Мысалы әңгіме ғой. Ертелікте бір кісі жолаушылап келе жатып, үлкен кісі ауылдың үстінен өтіп баратып, ол кезде ауыл ғой, жаңағы жолаушылап атпен кетіп баратып, жолдан бір бала қосылыпты, жас бала, боз ер жетіп қалған бала. Жолдан қосылып әңгімелесіп, серіктесіп келесі ауылға кетіп баратқан, содан жолда келеді. Ана кісі сұрапты, ауылда үлкен бар ма деп. Бар, түйе бар депті. Мынау қалай сөйлейтін, қандай боласың өзің? Түйесіне сақалды бар ма деп айғайлапты жаңа. Бар, теке бар депті. Бір өзің оңбаған екенсің, қисық сөйлейтін. Анау жаңағы кісі. Содан бала айтыпты, көке, байқаңыз енді, дұрыс сөйлеу керек қой. Анау мынау сонымен келе жатып. Балам, атты ұстай тұршы, тұсауым жоқ, өрем жоқ. Ат кішкене, асаулау кішкене. Атты ұстай тұр, мен дәрет шығып білейін, ұзаққа шығатын едім. Соны түсіп, балаға шап беріп, дізгінде беріп, бала шап, дізгінді ұстаған бітті, қарғып секіріп тұра шауыпты, шұқырат. Анандай жері айналып шауып жүрдейді, бала жаңа төңіректеп. Әкел атты, қайда тарттың? Көке, неғып дұрыс сөйлемейсіз, тәрбие үлкеннен ғой. Дұрыс сөйлесеңіз, дұрыс жауап беретін едім ғой. Ана бала қаттап жатыр жерде тұрып. Таянып кеп айтыпты, көке, ауылда үлкен кісіні сұрар кезде ақсақалды қария бар ма деп сұрау керек қой. Сіз дұрыс сөйлеген жоқсыз, қисық сөйлеп. Ененге мен сізге қисық жауап бердім. Деп содан балаға жаңа ұтылған, сол кезде ана кісі мойындапты, өзінің қате сөйлегенін, дұрыс сөйлемеген. Содан атын бала қайтарып беріп, келесі ауылға жеткеннен кейін, сол ауылдың жаңа жасыл күндері жиылып, сол жерде отырғанда жаңа ауылға барып мойындап, өзінің жеңілген ат-шапан айыбы дейді ғой. Сондай төлеп, құнын төлеп сөзден ұтылғанына. Сол мысал жаңағы дұрыс сөйлеу керек, дұрыс жауап қайыру керек дегенде ғой, үлкен кісілер өзі сол тәрбие, дұрыс тәрбие беру керек жастарға. Дұрыс сөйлесең. Жаңағы жас болса да, ана балада сөйлеу мәнерін, сөйлеудің жолын біліп тұрған. Сондай мысалдар, қазақы тәрбие астарында үлкен тәрбие жатыр.